француз тіліндегі бір кітапты қарап көреміз. Бальон, биберон, блю, қараңдар. У мен е ауысып кеткен. Камион, яғни жүк машинасы, түріктер камион дейді. Carrot, карот. Ding-dong, дент, дентист деген нәрседен шығады, тіс. Динозавр. Elephant, олды қалған екен elephant. Étoile, яғни жұлдыз. L'étoile деген бір компаниялардың аттары содан шығады. Fourchette деген бізге француздардан келген сөз екен. Fleur, flower. Осыншама көп ортақ сөздер болған кезде бұл тілді оқу өте оңайлай түседі. Мына сөздер алдымен таныс болмауы мүмкін, бірақ with 8, immobile, яғни қозғалмайды деген мағынаны білдіреді. Недвижимость, яғни мебельный, яғни немобильный, қозғалмайды. Или, то есть island, аралды осыдан шығады. Image, игуана. Жуе, яғни ойнаудан шығады, ойыншық. Юбка, жардин, яғни garden, бақша. Кетчуп, оларда да кетчуп. Сіздерге ұнады ма? Ки, кім? Ке, не, куа. Не айтқым келіп тұр, яғни немене. Ординатор, компьютер. Оливки, олив. Орее, жастық, подушка. Француз тіліндегі ғ, қазақ тіліндегі ғ-ға қатты келмейді. Оларда ғ, әріп, яғни сәл басқаша шығады, сондықтан су ішіп өздеріңіз практикалық етсеңіз болады. Әзірге осы.